Қайырлы күн оқушылар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз жаратылыстану 4-ші сынып, ғарышта не бар? Бүгінгі тақырыпта сен галактиканың не екенін білесің. Тірек сөздер: галактика, құс жолы. Балалар, суреттерге назар аударайықшы. Не көріп тұрсыздар? Дұрыс айтасыздар, балалар. Бұл бізде суреттегі аспан денелері, галактика. Осыны толығырақ балалар бүгінгі сабақта білетін боламыз. Галактика дегеніміз не? Ғарыш кеңістігі мен жұлдыздар ғаламды құрайды. Жұлдыздар бұл кеңістікте ретсіз орналаспайды. Олар бірігіп галактиканы құрайды. Түнгі аспаннан көрінетін жұлдыздың бәрі біздің галактикамызға жатады. Оны құс жолы деп атайды. Жай көзбен қарағанда құс жолы ақшыл жолақ болып көрінеді. Ал егер дүрбін немесе телескоп арқылы қарасақ, мыңдаған жұлдыздар көрер едік. Біздің галактикамыз шамамен 100 миллиард жұлдыздан, шаң-тозаң мен газдардан, магниттік өрістен, ғарыш денелері мен ғарыш сәулелерінен тұрады. Оның пішіні дискіге ұқсайды. Біздің галактика басқа галактикалар сияқты ғарыш кеңістігінде айналып жүреді. Ол спираль тәрізді галактикаға жатады. Сырттай қарағанда ол айналып тұрған от шашуға ұқсайды. Жақсы балалар, сабағымыз аяқталды. Келесі тақырыпта осы тақырыпты жалғастыратын боламыз. Назарларыңызға рахмет.